Сәлеметсіздер ме, құрметті қатысушылар? Бүгінгі біздің 3-ші сабақ енгізу шығару операторы. Жалпы енгізу оператор Python бағдарламасында input функциясын қолданады, шығару операторында print функциясы. Яғни бұл екі оператормен бүгін танысатын боламыз. Алдымен біздер Python бағдарламасын іске қосып, мысалы A тең input деп алатын болсақ, сосын A тең B тең int былай да алсақ болады. Қазір бұны түсіндіріп өтемін. Int input тағы да жақша ішінде. Сосын S тең float деген бар бізде. Бұлар енді мынау бізде көбіне былай жазатын болсақ, бұл тек қана мәтін түрінде, яғни символ типін символ ретінде қабылдайды. Мәтін, сөз соларды қабылдайды. Ал int дегеніміз бүтін сандарды қабылдайды. Float бізде нақты санды қабылдайды. Енді бұл бізде енгіздік. Тағы да символды былай да енгізуге болады. Тағы бір мәнді алайық. Тең str деп. Егер де біз мәтін немесе сөз символдарды енгізетін болсақ, str аламыз. Input бұл input операторының негізгі мақсаты, inputты қолданатын болсақ, соның орнына бізге мән сұрайды. Яғни мәнді енгізуге. Көбіне input осы функциясын қолданамыз. Енді print мына жердегі барлық енгізілген айнымалыларды мәнін экранға шығарғымыз келсе, print операторын қолданамыз. Run модуль міндетті сақтаймыз. Бірінші бізге A мәнінде кез келген символды жазатын болды, мәтінді. Келесі str-де осындай мән қабылдайды. Inputқа бүтін санды қабылдайды. Және де екінші floatқа нақты сан. 2,8 десек, біздерге экранға мынадай мәндер, енгізген мәндерін шығарып берді. Бұлар түсінікті болды деп ойлаймын. Осы школа программист сайтында бір-екі есепті шығарып көрейік. Ең оңай есептерді. Ол үшін алдымен тіркелеміз. Регистрация. Мына жерге кез келген бір оқушыны тіркеп көрейік. Немесе өзімізді тіркеп. Екінші, дәл солай. Әріптермен және сандармен тіркелсек болады. 7,22 деп тіркелдік. Енді сохранить етеміз. Мысалы тіркелдік. Енді осы задачаға кіреміз. Мына жерде көріп отырғанымыздай алғашқы сложностьна қарай, мына жерде сложностьтен бар, 1%, 2, 3 осылай кете береді. Енді бүгінгі біздің бірінші есепті шығарып көрейік. Неглухой телефон. Бұл жерде оқып жатпаймын. Бірден түсіндіріп жіберейін. Мына жерде 5 деген сан енгізілсе, 5 деген шығу керек. Яғни inputпен енгізілген мән, printпен дәл солай сан шығу керек. Ол үшін мына жерде көбіне сосын мына жерде енгізілген мәнді қараймыз. Nx
жақсы, n деп ала берейік. Мына жерде n деп ала берейік. Сол енгізілген, мына жерде a деген мәнді енгізген уақытта a деген экранға сол a мәні неге шығу керек, экранға шығу керек. Так, бұл жерде қазір символдық мәтін бізге сандық типте енгізу керек. Input. Тексеріп қарайық. Run модуль. Әрбір жасаған нелерін сақтап отырамыз. Есептерімізді. 5 деп енгізіп, 5 деген мән шықты. Енді осы есепті алып, көшіріп алып, мұнда төменгі жақта көрсетеміз. Питонда шығарып, мысалы басқа да есептер, басқа тілде шығарсаңыздар, ол жерден таңдап аласыздар. Саламыз, сосын отправить етеміз. Мына жерде accepted болса, есеп қабылданды, барлық тесттен өтті деген білдіреді. Мен задачаға барған кезде, көріп отырғанымыздай, плюс шықса, бұл есеп дұрыс шықты деген сөз. Келесі есеп A қосылған B. Яғни екі мәнді енгіземіз. Сол екі мәннің қосындысы 5 деген шығу керек. Мына жерде бір айта кететін, егерде жолдың бойында екі сан бірдей енгізетін болсақ, мынандай ұзын пробел арқылы, онда біздер мынадай қолданамыз. Мәпті қолданамыз. Мәп деген бір жолдың бойында ішіне өзгеріс болады. Бүтін сан енгіземіз. Split жазамыз. Split деген бұның да атқаратын қызметі бар. Бұл бос орын, арасында бос орын тастап деген мағынаны білдіреді. Бос орын араларына үтір қойып берсек, мына жерде қолдануға болады. Енді A мен және B деген мәнді енгізгенде қосындысы. Мына жерде 2 сан екен ол бізде. A, B санның қосындысы экранға шығу керек. A қосу B деп. Тексереміз. A-ға 2, B-ға 3 деген санды енгіздік. 5 деген санды шығарып берді. Енді осыны дәл осылай көшіріп алып, мына жерге қайтадан қоямыз. Тексереміз, отправить. Қабылданды. Бұл жерден тағы да мына жерден көріп отырған. Сосын оқушыны да немесе өзіңіз осылай тексеріп отырғанға жақсы, ыңғайлы. Сосын сіздерге үйге тапсырма дәл осылай тағы да қазір номерін айтайын сіздерге. 143, 144 және 145 есепті шығарып көрсеңіздер. Үйге тапсырма осы тыңдағаныңыздарға көп рахмет. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.